Тәуекелшіл аймақтың дихандары талайсынға қарсы тұрып дағдыланған. Алайда егіншілік – тәуекелшілік әсіп. Сондықтан оны сақтандырудың маңызы зор. Жалпы өсімдік шаруашылығын міндетті сақтандыру жүйесі елімізде 2004 жылдан бері жұмыс істеді. Бүгінде оның жаңа жетілдірілген жүйесі іске қосылды. Мұнда шарт жасасудан бастап төлеммен аяқталатын барлық рәсімдер электронды цифрлық қолтаңба арқылы қолдау.кз электронды платформасында жүргізіледі. Процестерді автоматтандыру адами факторды азайтады және жұмыс ашықтығын қамтамасыз етеді. Әрі өнеркәсіп кешенде сақтандыру ерікті түрде болады. Бұл бірінші жағдай. Екінші, бұл салаларында шектеу жоқ. Қазір қай салада, агросектордың қай саласында сақтандыру компаниясына жаңа шарт жасаймыз дегендер болса, ешқандай оған кедергі жоқ. Үшіншіден, және мына сақтандыру сыйақыларын мемлекет субсидиялап отырады. Сақтандырудың сыйақы сомасының 50%-ын мемлекет субсидиялайды. Ол үшін биыл республикалық бюджеттен 2,5 миллиард теңге бөлінген. Жаңа жүйе бойынша сақтандырылған егістік алқабы жерді қашықтан зондтау көздері арқылы бақыланады. Ылғал деңгейінің мониторингі тұрақты негізде жүргізіледі. Және сақтандыру жағдайының деректері автоматты түрде тіркеледі. Ылғалдың жетіспеу қаупін сақтандыру үшін биыл 15 маусымға дейін сақтандыру шартын жасау қажет. Сақтандыру кезеңі 3 айды қамтиды, яғни 15 мамырдан 15 тамызға дейін. Ал ылғалдың шамадан тыс болуын қатысты сақтандыру үшін 15 тамызға дейін. Осы сақтандыру 20 жылдың 15 тамыздан 15 қыркүйегіне дейін аралықта жүргізіледі. Топырақтағы ылғалдың индексіне негізделген сақтандыру өнімдері бүгінде бекітілді. Сақтандыруға жататын дәнді дақылдар қатарында бидай, арпа, сұлы, жүгері, ал майлы дақылдардан күнбағыс, рапс, зығыр өнімдері бар. Бибінұр Амырханқызы, Дархан Сағын, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.